Екінші зертханалық жұмыста электр тізбектерін есептеу барысында Кирговтың заңдарын тікелей қолдану. Жұмыстың мақсаты тәжірибелік түрде электр тізбектерін шешудің классикалық әдісін тексеру. Жалпы мәліметтерде электр тізбектерін есептеу алдында тармақтардағы тоқтарды анықтау керек. Содан кейін тізбектегі жетіспейтін параметрлерді есептеу қажет. Ол үшін алдымен тармақтағы тоқтардың бағытын беру керек. Электр тізбектерін есептеу барысында Кирвов заңдарын тікелей қолдану күрделі электр схемаларына Кирвовтың бірінші екінші заңдарын қолдануға негізделген. Атеңдеуінің жүйесін шеше отырып тармақтағы тоқты анықтауға болады. Кирвовтың бірінші заңының тұжырымдалуы түйіндегі тоқтардың алгебралық қосындысын нөлге тең. Түйінге бағытталған тоқтар қосу таңбасымен ал, түйінге кері бағытталған тоқтар алу таңбасымен алынады. Кирговтың екінші заңының тұжырымдалуы тұйықталған контурдағы пассивті элементтердегі түсу кернеулерінен алгебралық қосындысы сол контурдағы электр қозғаушы күшінің алгебралық қосындысына тең болады. Потенциалды диаграмманы құру және есептеу. Потенциалды диаграмма деп тұйықталған контур немесе тізбектің белгілі бір бөлігі бойынша потенциалдарды бөліп тарату графигі болып табылады. Потенциалды диаграмманы есептеу үшін тоқтардың бағыты мен шамасы белгілі болу керек. Таңдап алынған контурдың бір нүктесін жерлестіреді. Графикте абцисса бойынша бойында контур бойымен кедергілерді салады. Ал ордината бойында сәйкес контурдың потенциалды нүктелерін жатқызады. Тізбек контурдың әрбір нүктесінің сәйкесінше потенциалдық диаграммада өз нүктесі болады. Потенциалдарды есептегенде екі факторды есепке алу керек. Тоқ үлкен потенциалдық нүктеден кіші потенциалдық нүктеге жылжиды. Көректендіру көзінің ұшында потенциалды секіруі байқалады. Сонымен қатар ұшында жасық жағына қарағанда потенциал жоғары болады. Мысалы ретінде мына схеманы қарастыруымызға болады. 2:1 тоқты есептеу үшін контурдың және тоқтардың бағытын беріп, Кирвовтың заңдары бойынша теңдеу құрамыз. Берілген схемадағы түйін саны 4-ке тең, тармақ саны 6-ға теңдеу тең. Берілген сәйкесінше белгісіз тоқтарды табу үшін алды таңдау құру қажет. Кирвовтың бірінші заңы бойынша 4:1 теңдеу орнатты. 2:1, 2:3 түйіндер үшін. Потенциалдар бойынша электрлік схема сурет 2:1 суретте. Бірінші, екінші, үшінші тұйықталған контур үшін Кирвовтың екінші заңымен теңдеу құрылады. Потенциалдық диаграмманы құрып есептеу үшін, мысалы үшін А, С, Д, Ф сыртқы контурды таңдаймыз 2:1 суретте. А нүктесінің потенциалын жерлестіреміз, сәйкесінше бұл нүктенің потенциалы нөлге тең. Сонда есептеудің берілген бойынша потенциалдық диаграммасы 2:2 суретінде көрсетілген. Графиктің еңіс бұрышы сол бөліктің тоғының шамасын сипаттайды. Еңістің бұрышы неғұрлым тік болса, соғұрлым тоқтың шамасы үлкен. Потенциалдық диаграмма 2:2 суретте көрсетілген. Жұмыстың мазмұны электр тізбегінде тармақтардағы тоқты өлшеу, берілген контурдың нүктелерінің потенциалын өлшеу, тәжірибелік берілгендер бойынша Кирговтың бірінші екінші заңымен тексеру, потенциалдық диаграмманы құру. Жұмысты орындауға нұсқау берілген схеманы жинау керек. 2:3 суретте кедергі және кернеу көздерінің мәндерін белгілеу қажет. Ұсынылған интервалда кернеу 100-ден 1000 вольтқа дейін, реостаттың кедергісі 50-ден 500 ом аралығында. 2:3 сурет зертханалық жұмысты орындау жұмысы потенциалдық өлшегенде вольтметрдің бір санын А нүктесіне қосады, ал екінші санын кезектеп алған нүктелерге жалғайды. VSDX өлшеу нүктелерінің 2:1 кестесін енгізеді. Содан кейін тоқтарды және потенциалдардың талдауын жанама әдіспен есептейді. Өлшеулер мен есептеулердің нәтижесі Кирвовтың бірінші және екінші заңдарын тексерудің нәтижесін кестесінде кесте түрінде көрсетеді. 2:2 кестесінде ондағы мысалы S түйіні үшін жалпы тоқтың есептелген мәні. Кирговтың бірінші заңын тексергендегі салыстырмалы қателік, көректендіру көзінің кернеуі,
Масалы контур үшін реостаттағы түсу кернеулерінің алгебралық қосынысы Кирговтың екінші заңын тексергендегі салыстырмалық қателік. Жібектердің нәтижесін талдауы екінші кестем. Электронник Workbench программасы мен жұмыс қадамы. Мысал үшін пиктограмма, базик пиктограммасынан резистор таңдаймыз. Зертханалық жұмыс біріншіге қараймыз. Тышқанның сол жақ кнопкасын басу арқылы электронник Workbench программасында жұмыс терезесіне программасы бойынша жұмыс терезесіне алып шығамыз. Жұмыс терезесіне кезекпен екі резистор алып шығамыз. Екі төртінші сурет. Ортадағы резистордың үстіне тышқанның оң жақ кнопкасын басамыз. Пайда болған менюді пунктінің сол жақ кнопкасын басамыз. Программа қатарынан тұрақты кернеу көзін таңдаймыз. Зертханалық жұмыста бірінші зертханалық жұмысқа қарайтын болсақ, тышқанның сол жақ кнопкасын басу арқылы жұмыс терезесін алып шығамыз. Жұмыс терезесін тағы бір тұрақты кернеу көзін алып шығамыз. Не ол 2-5-ші сурет. 2-5-ші сурет. Тапсырмаға сәйкес элементтерді бір-бірімен жалғаймыз. 2-6-ші сурет. Кезек элементтің тышқан екі рет басу арқылы номиналын өзгертеміз. Тапсырмаға сәйкес резисторлар номиналын 50-500 ом өзгертеміз. Бұл 2-7-ші сурет. Тапсырмаға сәйкес тұрақты кернеу көздерінің номиналы 100-1000 вольтқа дейін өзгертеміз. Бұл 2-8 сурет. 2-8-ші сурет. Алынған тізбек келесідей болады. 2-9-ші суретте тармақтағы тоқтау өлшеу үшін пиктограмма қатарынан амперметр таңдаймыз. Ары қарай кете береміз. Потенциалдарды өлшеу үшін нүктенің біреуін жерлестіреміз. Мысалы, А нүктесін потенциалды өлшеу үшін пиктограммасынан вольтметр таңдаймыз. Электроник Workbench программасында потенциалдар есептерінің тәжірибелік тексеруі. Тізбекті қосу үшін кнопкасын басамыз, ол экранның оң жақ үстіне орналасқан басқа нүктелердің потенциалын есептеу үшін вольтметрдің екінші соңын кезек-кезек басқа нүктелерге жалғап шығамыз. Өлшеулерді кестеге енгіземіз.